Мемлекеттің тірегі отбасы. Осындай атауды арқау еткен спартакиада Алау мұзайдында өтті. Сайыста мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Астана қаласы бойынша департаментінің қызметкерлері өзара мықтын анықтады. Айта кету керек, ақтық сынға 9 команда суырылып шыққан, аталған конкурс ең алдымен отбасы институтын нығайтуға, адамгершілік пен отбасылық құндылықтарды қастерлеуге, аға буынды құрметтеуді және балаларға ізет көрсетуді дәріптеуге бағытталған. Бізде агенттіктің өзгерістерді өзіңнен баста атты жобаны іске асырып келеміз. Соның аясында бүгін осы шараны өткізіп отырмыз. Негізі қатысатын 9 команда. Бұл жерде ең басты мақсат отбасылық құндылықтарды насихаттау.